үздік ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін көзілдірік пен протез жасаймыз. Роба қол ұстазға арналады. Оңтүстік Корея оқушылары механикалық протез жасады. Алекса Голливуд актерінің дауысын салады. Амазон өкілдері дыбыстық көмекшінің функцияларын жаңартты. Алекса танымал актердің дауысын салады. Амазон компаниясы жыл сайынғы конференция кезінде Алексаға арналған бірқатар жаңартуларды таныстырды. Соның ішінде танымалы кино жұлдыз Самуэл Л. Джексонның дауысы бар. Амазон өкілдері мәтінді сөзге айналдыра біледі. Ол үшін нейронды технологияны қолданған. Ендеше Джексон алдын ала дайындалған сөз тіркестерін жазып отырмаған. Және ол мүмкін емес. Өйткені Алекса әр қолданушыға өзінше жауап береді. Самуэл Л. Джексонның дауысы жылдың соңында қол жетімді болады. Бұл ақылы функция. Бағасы бар болғаны $1. Амазон өкілдері Алексаның өзге де жаңартулары жөнінде айтып берді. Дыбыстық көмекші иесін дауысынан таниды. Оның екпін ырғағына мән береді. Алекса сұраққа жауап бере алады. Және қолданушының таңдауына байланысты 3 пен 18 ай аралығындағы жазбаларды автоматты түрде өшіріп отырады. Фейсбук өкілдері смартфонды алмастыратын көзілдірік жасайды. CNBC басылымының тілшілері жазып көрсеткендей, Марк Цукербергтің командасы ақылды көзілдірікті жобалауға кіріскен. Ол алдымен стильді болуы керек. Өйткені Ray-Ban Luxottica компаниясы да іске араласты. Фейсбук өкілдері Google-дың қателігін қайталамайық деген болар. Google Glass көзілдірігіне тұтынушының жүрегінен орын бұйырмағанын білеміз. Енді жаңа өнімнің кемі дизайны тартымды болуы керек. Айту керек, Google Glass-та Luxottica компаниясымен бірлесіп жасалған. Сондықтан Facebook өкілдері тәуекелге барып отыр. CNBC мәліметі бойынша толықтырылған шынайылық көзілдірігін Orion деп атапты. Ол графикалық дисплеймен жабдықталады. Осы көзілдірік арқылы қолданушы қоңырау шалып, тұрған жерін жібере алады. Одан басқа да мүмкіндіктері бар. Бәріне Facebook жасанды зияткерлігі жауапты. Құрылғы 2023 жылы нарыққа шығарылуы мүмкін. Ұстаздың қолы болмаса қайтпек керек. Оңтүстік Кореядағы Соннам қаласының оқушылары жасанды қолды өздері жинап, ұстазға сыйға тартқан. Одан не шыққанын бірге көрейік. Майкл Байкрафт есімді американдық роботты техникадан сабақ береді. Ол оңтүстік Кореядағы халықаралық мектепте жұмыс істейді. Жұмыс барысында көбіне лего жиынтықтарын қолданады. Байкрафтың оң қолы дамымай қалған, туғаннан осындай. Оқушылардың көңілін таба білгені соншалық, олар ұстазына легодан роботтандырылған қол жасап берді. Майкл протез кимейтінін айтқан, бірақ роботтандырылған қолға қарап, роботты техника сабағы арқылы осындай мәселелерді шешуге болатындығын түсінген. Оқушылар байқағыш келеді ғой. Мүгедектіктің адам өміріне әсерін көрген болу керек. Адам өзінің ісіне адал болған кезде ғана қолы болмаса да жетістікке жетеді деген ойдамын. Мен адамға пайдасы тиер өнімдер жасағым келеді. Бұл менің қиялымдағы көмекші робот болуы мүмкін. Жас инженерлер Lego Mindstorms EV3-ті қолданған. Бұл білім беруде қолданылатын конструкторлар жиынтығы. Осы арқылы оқушылар жобалауды үйреніп, физика мен бағдарлауды меңгереді. Жиынтыққа серво қозғалтқыш түрлі датчиктер мен роботты техниканы басқаруға арналған бағдарламасы бар интеллектуалды блоктар кіреді. Осымен ең өзекті, әрі ең қызықты ақпараттарымыз тәмәм, бұл хай-тек бағдарламасы. Біздің жаңалықтарды күн сайын Хабар 24 арнасынан көріп, ресми сайтымыздан оқи аласыздар. Келесі көріскенше.